Атыраудың бренді балық шаруашылығы. Жылма-жыл бұл сала дамып келеді. Бүгінде екі зауыт су маржандарын өсіріп, санын арттыру мақсатында біраз шаруа атқаруда. Десе де таяқтың екі ұшы бар, проблемада жоқ емес. Өткір тақырып брифингте талқыланды. Тақырыпты тілші сабақтайды. Өткен жылы Жайық Каспий бассейні бойынша 19 кәсіпорын балық аулауға жұмылдырылған. 650 адам тұрақты, 3220 адам маусымдық жұмысқа тартылды. Жалпы алғанда 14323 тонна балық ауланған. Экспорт көлемі де артты. 14 000 тоннаға жуық балық ауланды. Оның 13 000 өңделіп, соның ішінде 7 000 тоннасы шет елдеріне экспортқа шығарылды. Ал қалған 6 000 тоннасы мына біздің Атырау қаласы, Ақтөбе, Астана, Алматы және Орал, Шымкент қалаларына жөнелтілді. Қазіргі таңда кәсіптік балық аулауға 19 балық шаруашылығы субъектісі жұмылдырылған. Онда 650-ге жуық адам тұрақты, 3 000-нан жоғары адам маусымдыққа жұмысқа тартылады. Өңірде бұл саланың дамуын тежеп тұрған факторлар жетерлік. Мұнайдан кейінгі облысымыздың басты табыс көзі су маржандары. Браконьерлік және түп тереңдету секілді мәселелер қиындық туғызуда. Өздеріңізге мәлім, Жайық және Қиғаш өзендерінің суын деңгейі өте төмен түсіп кетті. Мысалы айтсақ, қазір Жайық және Қиғаш өзендеріне сағалық кеңістіктің тереңдігі 30-40 сантиметрді құрайды. Яғни бұл жерде жаңа Каспий теңізіне біздің балық шаруашылық субъектілердің кемелері кіріп шыға алмайды. Ол оны қазіргі таңда жергілікті атқарушы орган Атырау облысы әкімдігі мен уәкілетті министрлікпен бірлесіп жаңа көктемгі мезгілде сол түп тереңдету жұмыстарын бастау үшін үкіметтен қаржы сұрап отыр. Бұл күрделі мәселе оң шешілмеген жағдайда аталған өзендер мен Каспий теңізінің арасы үзіліп, экологиялық апат орын алары сөзсіз. Өңірде екі бекіре балық өсіру зауыты бар. Қазір жағдайлары өте төмен, технология ескірген. Бұл ретте зауыттарға реконструкция және жаңарту жұмыстарын жүргізу кезек күттірмейтін мәселе. Қазір таңда браконьерлік азаймай тұр. Заңсыз балық аулауға қайта-қайта біздің тұлғаларымыз барып, жауапкершілікке тартылса да қайта сол браконьерлікке барып тұр. Қазіргі таңда қолдануға тыйым салынған Қытай торы дейміз, Қытай сеткісін көптен қолдануда. Бұл енді жалғыз балыққа емес, жалпы экологиялық судың экологиялық жағдайына кері әсерін тигізеді. 2025 жылға дейін 9 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Олар 7 тоған шаруашылығы, 1 тор қоршамада балық өсіру, 1 балық өңдеу цехі. Және тауарлы балық өсіру 233 тоннадан 15 000 тоннаға арттырып, 300 тұрақты жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Жаңалық қызметі.